Табиғат жанашырлары Ақшұқыр ауылына сенбілік жүргізіп, теңіз жағалауын күл қоқыстан тазартты. Белсенділерден құралған топ жағалауды демалушылар тастап кеткен қоқыстардан тазартты. Оған 50 адам, 5 техника жұмылдырылды. Сенбілікке шыққандардың айтуынша, демалуға келген тұрғындар ішіп жеген тамақ қалдықтарын сол маңға тастап, отырған жерлерін жинамай кетеді. Демалушылар кәуапқа дейін пісіріп, күл қоқыстарын шашып кететін жағдай көп деп кезесет, сондықтан аймақ туризмін дамыту үшін әр адам өзінен бастап жағалауды таза ұстағаны абзал дейді қатысушылар. Ары қарай тағы да жалғастырса, жалғасын тапса, тағы да құрылыс мекемелері бар, белсенді топтар бар, ауыл жастары бар. Осыны ары қарай жалғастырып, біз жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас дейді, бір мекеменің ажасап атқан несі азғантайлау болып тұр. Ақшұқырмен Ақтаудан бері қарай сайын шапағатыпқа дейін тазаласа да жер жұмыс бар енді.